Қайырлы күн көрермен, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдоудармада менің әріптесім Шырын Жанғабыл. Қызметкерлері астан уланған риксіз қонақ үйіне 5 миллион теңгеге жоқ айыппұл салынды. Мейманханаға арнайы тексеріс жүргізген мамандар асханадағы кей тағамдардың жарамдылық мерзімі өтіп қажетті құжаттары болмағанын анықтады. Оған қоса сонда жұмыс істейтіндерге күнделікті арнайы тексерістер де жүргізілмеген. Айта кетейік, осыдан бірнеше ай бұрын Бурабайдағы ең қымбат қонақ үйдің 21 қызметкері астан уланып 9 адам ауруханаға түскен. Барлығына бактериялық ішек инфекциясы диагнозы қойылды. Кейін аудандық санэпидбақылау басқармасы қонақ үйдің мейрамханасына жоспардан тыс тексеріс жүргізген еді. Ресейлік журналист Тина Канделаки Қазақстанға кіргізілмейді. Бұл туралы сыртқы істер министрінің ресми өкілі Айбек Смадияров айтты. Ресми өкіл қоғам өзі жауап берді, ол өз есесін алды деп қысқа қайырды. Келген жайда кірмейді. Енді егер сізге мысалы біреу ұнамаса, өз үйіңізге кіргізбейсіз ғой. Тура сол сияқты бізді кіргізбейміз, керек кезде шара қабылданып, оны нақты бүгін кіргіздіңіздер ме, ертең кіргізесіздер ме деп талап етпеңіздер. Мемлекет ондайды ешқашан кешірмейді. Францияда көші-қон туралы жаңа заңға қарсы ереуілге 75 мың адам қатысты. Елдің түпкір-түпкірінде 160 наразылық акциясын ұйымдастырғандар заңдағы мигранттардың құқын шектейтін тұстарды алып тастауды талап етіп жатыр. Ел парламенті былтыр 90-да миграцияны реттеу туралы заңды бекіткен болатын. Босқындардың отбасымен қосылуын, мемлекеттен әлеуметтік көмек алуын қиындататын заңға бірқатар депутат қарсы болып, конституциялық кеңестен заңның күшін жоюды сұраған. Кеңестің шешімі 25-ші қаңтарда жарияланбақ. Әсіресе оңшылдар Францияда қаралары мен арабтарды көргісі келмейді. Мен Францияда тудым, жасым 30-да. Түрім қара болғанымен өзімді француз деп есептеймін. Сондықтан мұндай заңға жол жоқ. Ақ қара сары деп Францияның жік-жікке бөлінгенін қаламаймын. Сол үшін ереуілге шықтым. Бұл адам құқын шектейтін, демократияға қайшы заң. Қазақстан Канада үшін Орталық Азияға шығар қақпа, сондықтан өзара байланысты тереңдетуге күш салуымыз керек дейді канадалық сарапшылар. Оттава қаласында өткен жиынға Канада мемлекеттік органдарының ой талқы орталықтарының және Канада Еуразия сауда палатасының өкілдері қатысты. Жиында мемлекет басшысының Егемен Қазақстан газетінде берген сұхбаты талқыланды. Елші Дәулетбек Құсайынов еліміздің экономикалық және инвестициялық әлеуеті, жасыл бастамалар мен жоспарлар жайлы баяндады. Президент жүргізген реформалар менің ойымша тамаша. Бұл бұрынғы кеңес одағы аймағы үшін бірге өзгерістер және батыс әлемі көрмеген демократиялық жаңаруды уәде етті. Бұл Қазақстанның дамушы демократиялық мемлекет ретінде қайда бағыт алғанын растады. Біз Орта Азияның негізгі орталығы ретінде Қазақстанмен көп жақты, екі жақты байланысты тереңдетуіміз керек. Бұл Канадаға аймақтағы өзге де елдермен қарым-қатынасты жандандыруға сеп болмақ. Батыс Жапонияны Шығыс Азиядағы хаб ретінде қарайтын секілді. Қазақстанда Орта Азия аймағына шығатын негізгі қақпа. Ал бірыңғай уақыт белдеуіне көшу әлемдік тәжірибе. Соңғы 10 жылда бір қатар ел саяси және экономикалық себептерге байланысты уақыт белдеулерін өзгертті. Ол экономикалық және географиялық тұрғыдан оң ықпал береді. Арнамызға сұхбат берген ақштың Флорида штатындағы дүниежүзілік тұрақты даму және қоршаған ортаны қорғау орталығының президенті Томас Гессель осылай деді. Оның сөзінше еліміздің бірыңғай уақыт белдеуге өтуі экономикаға оң ықпал береді. Географиялық тұрғыдан алғанда Қазақстан UTC плюс 5 уақыт аумағының едәуір бөлігін алып жатыр. Қазақстан осы уақыт белдеуіне көшсе, табиғи күн уақытымен сәйкес келеді. Ал бұл энергияны үнемдеу тұрғысынан тиімді. Себебі стандартталған уақытта адамдар күндіз жарықты көп қолданбайды. Осылайша энергия көзіне сұраныс азаяды. Қазір көп ел бұл шешімді осы тұрғыдан ұтымды санап отыр. Қытай мен Үндістан сияқты басқа елдер бірыңғай уақыт белдеуіне көше отырып, энергияны үнемдеуден бастап, ақпараттық технологияларда бірқатар артықшылықтарға қол жеткізді. Қазақстанның ғалымдарына Ватиканның мұражай кітапханасына кіріп, әлі ашылмаған мәліметтерді зерттеуге рұқсат берілді. Бұл туралы Ақорда арнайы жобасына сұхбат берген ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек айтты. Ведомство басшысы ғалымдар осы арқылы ел тарихына енбей қалған тың деректермен таныса алады дейді.
Бұл біздің тарихымызға әсіресе мына қазір жазылып жатқан 7 томдық ұлттық тарих жобасына үлкен әсер, үлкен көмек болады деп үміттеміз. 10-шы ғасырдан жазылған түрлі-түрлі миссионерлік топтардың, миссионерлік арнайы сапарлардың бүкіл есептері, бүкіл қолжазбалары қазіргі таңда осы мұражайларда сақталып келе жатыр. Біздің тарихымыздың ақдақтарын, бұрын жазылмаған, білінбеген беттерін ашуға үлкен әсер тегізеді деген үміттеміз. Оңтүстік Кореяда өтіп жатқан 4-ші қысқы жас өспірімдер олимпиадасында Қазақстан спортшылары бүгінге дейін бір алтын, бір қола медаль жеңіп алды. Шаңғымен тұғырдан секіруден жеңімпаз атанған Илья Мизырнықтың есімі тарихта алтын әріптермен жазылмақ. Өйткені бұл жас өспірімдер олимпиадасында жеңіп алған бірінші алтын жүлде. Жалпы жарыстың қалай өтіп жатқан спортшылардың аяқ алысы туралы бізбен тікелей байланысқа шыққан туризм және спорт министрінің кеңесшісі Диас Ахметшәріфтен білсек. Диас, қайырлы күн, сіз эфир дейсіз. Сізді тыңдап тұрмыз. Армангүл, рахмет. Қайырлы күн, қымбатты қазақ елі. Өздеріңіз білесіндей, Канвондағы 4-ші қысқы жас өспірімдер олимпиада ойындарында бізде 3-ші жарыс күні. Біздің қоржымызда 2 медаль бар. Илья Мизырнық тұғырдан секіруден қазір ұшаққа мініп 15:50-де Алматы уақыты бойынша Қазақстанға жетеді. Кеше біздің Полина Амельчук шорт-тректен 1000 шақырымға жүгіруде тағы қола жүлдегер атанды. Бірнеше сәттерден кейін мен артындағы спорт кешенде шорт-тректен жарыс жалғасады. Біздің команда 500 метр қашықты егеретін болады. Құрама сапында біздің туыстаушымыз Ерасыл Шыңғысхан, үмітіміз зор, және де Полина Амельчук те бұл жарысқа қатысады. Айтпақшы, бүгін Полина Амельчуктың туған күні. Сол туған күніне бізге Полина тағы бір жүлде әкеледі деген үмітіміз бар. Ал енді конькимен жүгіруге келетін болсақ, тағы бір туыстаушымыз Кристина Шумекова, өзінің сіңілісі Алина екеуі бүгін қашықтыққа шықты. Бірақ ойдағыдай нәтиже көрсете алмады. Енді біздің конькишілеріміздің өздерінің шығатын жарыс жолы 25 күні ол аралас марафон эстафета, яғни және 26 күні бізде масс старт болады. Сол екі күнін біз медаль күтеміз біздің конькишілерімізден. Хоккейді өздеріңіз білесіздер, бүгін 3-ші ойында ұтылып қалды біздің құрама. Алда Астана уақытымен сағат 2-де Тайпей құрамасымен ойнайтын болады. Қазіргі таңда біз медальдық есепте 6-шы орында тұрмыз, корей спортшыларымен бөлісіп жатырмыз. 1-ші орында Франция, 2-ші орында Венгрия, 3-ші орында Қытай құрама командасы. Әзірге нәтиже жаман емес, спортшылардан тағы да медаль күтетін боламыз. Армангүл. Сәттілік тілейміз, рахмет сізге, Диас. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 15:00-де эфирде жүздескенше.